Даун синдромен туған балалар өте мейірімді болады. Жасанды қылық жасауды білмейді. Сондықтан оларды күн сәулелі балалар деп те атайды. Кітаптың авторы Татьяна Дельдің өзі Алиса есімді ерекше қыздың анасы. Бұл Қазақстандағы даун синдромы бар балалар туралы алғашқы кітап. Мен өзім осында ерекше қызды дүниеге келгенде не істейтінді білмедім. Маған тәжірибелі ата-аналардың көмегі қажет болды. Менің қызым Алиса қазір 10 жаста. Мектепке барады. Жеңіл атлетика үйірмесіне қатысып, түрлі жаттығулар жасайды. Сурет салады, би билейді. Өте дарынды. Татьяна Дель даун синдромы диагнозы қойылған бала тәрбиелеп отырған ата-аналарды қолдап, олардың мықты екенін айтқысы келген. Кітапты оқыған әр оқырман жақсы ой түйгенін қалайды. Ерекше балалар қоғамнан ешқашан шеттетілмесе екен дейді. Мы вот хотим именно нашим. Біз Татьянамен жақында таныстық. Ол өзінің даун синдромымен ауыратын балалар жайында кітап жазғанын айтты. Сол кезде менің ойымда бірден кітаптың тұсаукесерін істеу керек деген ой келді. Себебі бұл қазір қоғамдағы өзекті мәселелердің бірі. Кітапты көпшілік оқуы қажет. Татьяна Дель бұл кітапты жазып шығуға өзінің 2,5 жылын арнаған. Аснури Абдулла, Қуанар Әбдірахманов, жаңалықтар қызметі.